Енді мынау шынымен бір жалған сөз деп есептеймін. Өйткені біріншіден менде оқыған шәкірттерімнен болмас келгендердің ішінде сен Шешенстанға бар деген еш уақытта айтылған да емес, айтылайын деп тұр деп те ойламаймын. Өйткені Шешенстанда болып отқан нәрсені мен жихад үкіміне кіргізіп жатқаным жоқ. Сол үшін бұл айтқанда бірінші орында мұсылман ретінде, дінге жанашыр ретінде ол нәрсеге қарсымын да, ояққа баруға еш уақытта қолдаушылардың қатарында емеспін. Барған адам күнә арқалап алады деп есептейміз. Өйткені біріншіден жай кетті, не мақсатта екен өзі түсініп жатқан жоқ. Екінші, бұл жақта қалғандардың атына ислам аты туралы кір келтірген болады. Алып қалатын болсақ, ислам қағидасы деген бір батырлық, біреудің бір тұмсығын жару, біреудің жаңағы бір жарылыс жасау, біреудің бір қырылып қалуы деген сияқты, сол бір күш деген сияқты, сол деген мықтылық деп ойлаймыз. Жоқ. Исламның негізгі өзегі ол емес. Аллах Тағала жердің бетін бүлік үшін жаратқан жоқ. Періштелердің жаратқан Аллахтың ұнататын нәрсесі соғыс емес. Құлшылық, Аллахты ұлықтау, тасбих, елдің түсінуі. Сол үшін осы жерде әрбір адамға дінге шақырып, сен оған Құдайды танытуға, таухидты үйретуге, батқанда құлшылыққа шақыруға мүмкіндігің болып тұрған кезде қан төгіске шақыру бұл Құранның қағидасына қарама-қайшы болып келеді. Әрбір мұсылманның арманында тыныштық болған жерде дін тарайтын естен білуіміз керек. Ырду-дырду болған жерде еш уақытта дін тарамайды. Оны қолдан жасайтын болсақ, онда діннің тарауына қолдан дұшпандық жасаған болып қалады екенбіз. Сол үшін осы жерде жаңағы айтып жатқан сияқты, ол жақта жаңағы сіз жіберген екенсіз деген сияқты осы төңіректе бір әңгімелер айтылып жатыр дейді. Сонау батысты болсын, Шымкенті болсын, тіпті мен дәл өзім өмір сүріп жатқан Қарағанды қаласының арасынан, дәл шәкіртім арасынан өзінен ешкімді жіберген емес. Біріншіден. Екіншіден, о жаққа менің өзімді шақырған деген хабарлар бар екен. О жаққа не деп баруға болады? Не мақсатпенен? Нені көздеп баруға болады? Шындап келгенде қай бір жерде дін айтуға еркіндік туындаса, оны жеңіс деп есептеуіміз керек. Сол жеңісті өзіміз қолдан жеңіліс жасауға тиіс емеспіз. Сондан бұл нәрседе болып жатқан нәрсе Қазақстан бір тыныштығын бұзу үшін жаңа ойбай жихадқа кеттік, жихадқа шақырып жатыр деген нәрсе бір тыныш дамып жатқан жердегі жеңіліске шақыру деп есептеймін да, жеңіске емес. Құранда жәрдем деген сүре бар. Ол жерде Аллах не айтады? Ида жаа насруллахи вал фатх. Аллахтың жәрдемімен жеңіс жеткен кезде не деп айтады? Сонда Аллахтың жәрдемімен жеңіс жеткен кезде адамдардың дінге топ болып кіргенін көресің дейді. Аллах айтып жатқан жоқ. Аллахтың жәрдемімен жеңіс жеткен кезде кәпірлердің басы доп болып домалайды деп жатқан жоқ. Топ-топпен кіреді деп жатыр. Құдайдың беріп тұрған жәрдемімен жеңісін жаңағыдай білімсіз нәрсеменен жеңіліске алып баратын болсақ, ол шынымен де үлкен өрескел қателік болып есептелінеді. Сол үшін және басып айтамын, мен ол жаққа ешкімді жібергенім де жоқ. Жіберейін деп жатқаным да жоқ. Барайын деп жатқан жерім де жоқ. Және ол жерде болып отқан нәрсені шынымен де ислам жихад деп есептеп жатқан ешбір жерім жоқ. Өйткені шариғаттың шарттарына сәйкес келмейді. Бізге жеткен хабарлар бойынша, кей кезде телевизордан көріп қалатынымыз бойынша, елден естіп қалатын бойынша, ояқта адамдардың қырылуы, елдің тыныштығын кеткендігі, бізде мешіт соғылып жатқан болса, ояқта мешіттің үстіне бомба түсіп қирап жатқандығы айтылады. Мұсылман біреуден бір кек аламай жүрген, мұсылман бір бүлік жасайын деп жүрген деген нәрсе қылмайды. Ертең біздің себебімізден ислам діні шынымен соғыстың діні екен, ислам бір бүліктің діні екен деп, көптеген адамдар денесі түршігіп, ойы бұзылып, исламнан қайтып кететін болса, онда біз ислам дағуатшылары емеспіз. Онда біз ислам дұшпандары болып қалуымыз мүмкін. Бұл үшін Аллахына жауап береміз. Ол бір қанның төгілуі, қырылуы, мешіттің жарылуы, біреудің жесір болуы, баланың жетім болып жылауы, үйдің құлауы, егіннің бұлатқан талқан шығу деген нәрсе емес. Сол үшін бұл жаңағындай қай жерде егерде осындай бір зардап алып келетін болса, онда ол жихад емес. Ол жихад болып есептелінбейді. Өйткені ол жерде қаншалықты көз жастар төгіліп, әйелдер зорланып жатыр. Адамдар мұсылманшылыққа келе алмай, қарапайым халық керісінше исламнан жиіркеніп, мұсылманшылықты бір терроризм сияқты, соғыс сияқты, қан төгуші дін сияқты көріп жатқан кезде, сондай бір жерге біз қалай ғана басқа бір мұсылман бауырларымызды жібере аламыз.
ол нәрсені қолдамаймыз да, ондай бүлік шығаратын жерге адамды жібере алмаймыз да. Бізге керегі Аллахтың дінінің тарауы, сол үшін соған сауатты түрде шынымен де әрекет жасауымыз керек. Ондай аранатуларға алданып қалмаңыздар. Енді біз Дока Омаровты қатты танымаймыз, бірақ аты жөні естіліп жатыр, елден жұрттан естиміз. Сол жақта жаңағы орысқа қарсы соғыстарда басқарып жүрген кісі деп, енді жоғарыдағы сөздерді қорытып айтқан кезде жауап өзі мәлім болып тұр. Егер де біз о жақтағы нәрсені жихад деп есептемесек, о жақтағы нәрсе ислам дауатын үлкен кедергі жасап жатыр десек, онда ол жерде қан төгіліп жатқан дейтін болсақ, онда ол кісінің соңына ере бер десек, онда өз сөзімізге өзіміз қарсы шыққандай боламыз да. Өз сөзімізге өзіміз қарсы шыққандай боламыз. Сондықтан бұл жаңағы жоғарыда сөз, екеу сөзін біз қосып айтқан кезде ол кісіге еріп жүру, жоғарыдағы айтқан қатерлерді де жинап алып келетін естен шығармайық. Мынарда бір сұрақ келіпті. Қандай да бір адам дейді, 5 уақыт намаз оқымаса дейді. Кәпір деп айтқан Халил ұстаздың сөзіне не деп айтар едіңіз? Адам намаз оқымады, болды деп күфірге шығару үлкен қателік болып келеді. Біріншіден айтып келейік, 5 уақыт намаз оқымаса, адам кәпір болды ма, кәпір болмады ма деген сұраққа келіп тоқталайық. Ахлі сүнна вал жамааттың ақидасы бойынша, ол намаз оқымаса болды күфір деген үкімді бірден шығармайды ешкім. Ода ла нукаффиру ахадан илля ба'дал истифсар деген қағида бар. Біз ешкімді күфір үкіміне шығара қоймаймыз, оның яғни мән жайын анықтамайынша дейді. Өйткені бұл күфір, яғни бұл үкім болғандықтан бір Аллахтың атынан сөйлеп болып келеді. Ода өте үлкен сақтық жасау керек. Тура осы нәрсеге байланысты Шейх Усеймин, үлкен жаңағы Сауд Арабиясының ғалымдарының бірі, өзінің сөзінде анық та ашық қылып жауап берген ол мәселеге. Яғни бір адам мұсылман дейтін болатын болса, оның үкімі қандай болады дегенде. Ол кісі жауап берген әл-аслу, яғни негіз, бірінші сүйенетін нәрсе, тірек қылатын нәрсе, фиман янтасибу лил ислам, яғни мен мұсылманмын деп отырғанға бірінші сүйенетін нәрсе, бақау исламихи, оның исламы қалады өзінде. Ол мұсылман деп алынады. Мен мұсылман деп келдім, болды. Мұсылман деген үкімменен басталады. Яғни адам намаз оқымаса болды, күфір үкімін шығару ол өте үлкен қателік болып табылады. Сондықтан бұл сұраққа тоқетерін айтатынымыз, егер дәл осы сөз айтылған болатын болса да, онда Халил қателескен болады. Ғалымдар айтқан сияқты уақытын лайсыл уақыт тақфир, уақытын уақыт тағлим деген сияқты біздің заманымыз жаңағыдай біреуді діннен шығару заманы емес, біздің міндетіміз дінге кіргізу міндеті болып табылады. Халықта өзім мұсылманмын деп айтады, халық, және де олардың дін айтқанда белгілеріне деген құрметі бар. Дін белгілерінде отқан жерде Құран деп айтатын болсақ, мешіт деп айтатын болсақ, дін адамдары, имамдар деп айтатын болатын болсақ, оларға деген құрметтің бар екенін біз көреміз. Ал Құран аятында айтады: "Омай юаззим шааираллах фа инна мин тақуал қулуб". Кімде-кім Аллахтың белгілерін құрметтесе, ол оның жүрегіндегі тақуалық деп келеді. Пайғамбарымыз кезіндегі мүшриктердің істеген ширк күнәларын айтқан кезде мынандай шатастыру ойлар туы мүмкін. Соны ара жігін ажырата бергеніміз дұрыс. Арабтың кезіндегілерді оларда Аллахтан бөлек нәрге сиынды, қазірде қазақтар әруаққа сиынып жатыр деген сияқты, олардың кезінде палаш болған, қазірде бар деген сияқты осындай нәрселер келіп, міне осы жаңағы ұқсастықтар бар. Сондан екеуінің жағдайы бір деп ойлап қаламыз. Жоқ. Істеген істері ұқсап қалғанмен жағдайы бір емес. Бұл жерге айта кететін мәселе, пайғамбар Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассалам кезінде пайғамбардың пайғамбарлығына келген кезде олар пайғамбарлығын мойындаған жоқ, мүшриктер. Ал қазақтың кез келген баласынан, кез келген адамнан сұрайтын болсаң, Мұхаммед кім десең, пайғамбар деп қана қоймайды, пайғамбарым деп те қоятын біз көреміз. Ол кездегі мүшриктер Құранның Аллахтың кітабы екенін мойындамаған. Ал қазақтарды білеміз, ол Құран кімнің сөзі десең, Аллахтың сөзі дейді, және оны құрметті жерге қоятындығын, аяқ есті етпейтіндігін біз әрқашанда білеміз. Одан кейін ол кездің адам мүшриктерін алатын болсақ, ол кездің мүшриктері намаз оққан, тіпті жай сахабалар былай тұрсын, біздің сүйікті пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассалам дәл Қағбаның түбінде намаз оққан кезінде үстіне түйінші қанын төгіп жіберген. Ал енді қазір бір қазақтың үйіне баратын, мен намаз оқитын едім десеңіз, әлек болып жүгіреді, мына мата жарай ма, жарамай ма, мына бола ма, мына болмай ма, қандай мата керек, қалай деген сияқты сол күйінде айтып жататынын көреміз. Сол үшін бұл жерде кәдімгі жағдайға кіру керек. Ислам дінінде бір
Құранда ерекше бір айтылатын жер бар. Әке шешеге байланысты. Ислам дінде әке шешең дейді, тіпті дінде болмаған күннің өзінде. Аллахтың алдындағы ең үлкен күнә, ширк күнәсін жасаған күннің өзінде де Аллах Алланың айтатыны: "Уассахибхума фид дуния ма'руфа", олармен жақсы қарым-қатынаста бол дейді. Бұл Құранның тікелей бұйрығы. Сол үшін Құранның тікелей бұйрығы болып келеді. Және біз бұны басқа жерлерден де көреміз. Мысалға, Ибрахим пайғамбардың өзі әкесі тек қана ширк күнәсін жасаушы емес, сонымен ғана ширктерді, бұттарды қолмен қашап, елге таратушы адам болған. Сөйткеннің өзіне Ибрахим пайғамбар әкесін жасаған әрбір дағуатында басында бір рет әкем деп айтып қойса болатын еді. Бірақ әрбір сөзінің басында я абати деген сияқты араб тілінде айтқанда жүрегіне жақындатып сөйлейтін сөздің біреусі айналайын әкешім. Айналайын әкешім, айналайын әкешім деген сөзбен айтып отырған шариғаттың бұйыратыны жылы сөз сөйлеу, жақсы қарым-қатынаста болу, оның алдындағы балалық міндетін орындау болып келеді екен. Жаңағындай бұл дегеніміз намаз оқымаса оқымай кет деген ұғым деп және де ойлап қалмауымыз керек. Өйткені Құдайға күнә болатын нәрседе ешкімге бағынылмайды дейді. Бірақ осы бір нәзік тұсын байқауымыз керек. Әке шешені қандай жағдайда болатын болса, сыйлау мұсылманның міндетінде. Сол үшін шынымен де Аллахтың алдында қиналған сәтте дұғамыз қабыл болсын дейтін болсақ, әке шешемізге деген жақсылығымызды ұмытпауға тиісті екенбіз.